Алматыдағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында сақтандыру агенттері шу шығарды. Олар орталықтан жалға берілетін орын таппай сандалғандықтан келушілерге онлайн қызмет көрсете бастаған. Сондықтан күзетшілер оларды заңсыз жұмыс істеді деп айыптап орталықтан шығармақшы болады. Алайда сақтандыру компанияларының өкілдері қызмет заңсыз дегенмен келіспейді. Әлеуметтік желіде кеңінен таралған бұл видеода күзетшілер бірнеше адамды мекемеден күштеп қуып шығуға әрекет жасайды. Алайда сақтандыру агенттері ескертуге көнбей қарсылық білдіреді. Солардың бірі Гүлім Әбдіхалықова қала ортасындағы сауда үйіне жуырда ғана көшкен орталықтан жалға берілетін орын сұраған. Әуелде мамандар мұнда сақтандыру қызметі болмайтынын айтыпты. Есесіне қазір орталықтың қақ ортасына ірі сақтандыру компаниялары емін-еркін жайғасқанын байқауға болады. Осыған ашулы маман келушілерге кеңсесіз-ақ планшет арқылы қызмет көрсетуді қолға алыпты. Бізде заңсыз, бұлар мошенник дейді, ондай емес. Бізде договор болу, там рұқсат нету деген ондай заңды түрде қаралмаған. Любой енді жаңағы қызмет алушы өзі қалаған жерінде қалаған адамына страховка жасата алады. Осылайша еркін жұмыс істеу үшін орын таппай жүрген 20-ға жуық адам бар. Ал орталықтағылардың сөзінше, сақтандырушыларға сауда үйінен бірнеше орын ұсынылған. Алайда бұл бутиктер қызмет алаңынан алыс болғандықтан бас тартқан көрінеді. Сондықтан онлайнға көшкендер орталыққа клиент ретінде кіріп, халыққа қызмет көрсетушілерге кедергі келтірді дейді мамандар. Ешқандай құқықтары жоқ, өйткені олардың жаңағы сақтандыру компанияларында тіркелмеген өздері агент ретінде. Сақтандырудан да бөлек өздерінің жаңағы заңсыз қызметтерін ұсынады. Адамның мазасын алады ол кісілер. Адам саны көп болғаннан кейін ол кісілер өзінің жаңағы қызметін осы жерде жүргізуге тырысады ғой. Карантин талаптарына сәйкес мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтары алдын ала жазылу бойынша жұмыс істейді. Ал мекемеге көлік иесі және оны сатып алушы ғана өте алады. Сондықтан кіреберіске өткізу пункттері қойылып, тексеріс күшейген. Нұрхан Нұрланұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы.